Ләйл сүресі. Рахман, әрі аса рақымды Алланың атымен бастаймын. Жер бетін тегіс қаптаған кезде түнге серт, жер бетін жарыққа бөлеген кезде күндізге серт. Сондай-ақ еркекті де, ұрғашыны да жаратқанға серт. Әлбетте сендердің бейнеттерің мен еңбектерің сапа жағынан да, түпкі ниет және мақсаты жағынан да әр алуан. Сондықтан кімде-кім Алла берген мал дүниеден оның жолында және мұқтаж жандар үшін жұмсап, Аллаға шын көңілден тағзым етіп, оған қарсы келуден сақтанса, сондай-ақ сенім, амал және сол үшін берілетін қарымта мәселесінде ең абзал болғанды шын жүрегімен растаса, біз де ол үшін мәңгілік бақытқа, пейішке жеткізетін жолды және ақиреттегі есебін жеңілдетеміз. Ал Алланың бергенін қызғанып сараңдық қылатын және өзіне толық сеніп, Аллаға еш мұқтаж еместей әрекет ететін, әрі сенім, амал және сол үшін берілетін қарымта мәселесінде ең абзал болғанға сенбейтінге келсек, ол үшін мәңгі құрдымға батыратын жолды жеңілдетіп қоямыз. Сөйтіп ол сол жаман жолға оп-оңай түсіп кетеді. Ол жаһаннам шұңқырына домалап бара жатқанда, оған жиған терген мал дәулеті титтей де пайда бермейді. Тура жолға салу, әлбетте, біздің ісіміз. Ақирет секілді бұл дүниенің де бар билігі біздің қолымызда. Міне, мен сендерді жалын үстіне жалын атып, лаулаған отпен ескерттім. Ол отқа шыжғырылып жану үшін тек ең бейбақ болған кіреді. Ол отқа Алланың үндеуімен елшілеріне сенбеген, әрі Аллаға иман келтіріп құлшылық етуден бас тартқан кіреді. Ал Аллаға шын көңілден тағзым етіп, оған қарсы келуден барынша сақтанатын тақуа жандар ол оттан аулаға кетіледі. Мал пұлын Алла жолында және мұқтаж жандар үшін жұмсап, тәкаппарлықтан және күнә атаулыдан арылып, тазаланған жан ол бергенін өзіне жасалған жақсылықтың қарымтасы деп бермейді. Керісінше, ол бергенде тек ұлы Раббысының разылығына бөленуді ғана көксейді. Міне сондықтан да ол ақиретте сөзсіз разылық мәртебесіне көтеріледі. Еңбегінің жемісімен қарымтасына дән риза болады.